Семейде Ертіс өзені жағалауын кешенді жаңғырту жұмыстары басталды. Мердігер мекеме мамандары қазіргі таңда жаяу жүргіншілер жолын жаңалып, қоршаулар орнатып жатыр. Жақын арада тепкішектер мен орындықтарда ауыстырылып, жарықшамдар қойылады. Су айдыны жағалауын сәулетті ету үшін жергілікті бюджеттен 70 миллион теңге бөлінген. Құрылыс жұмыстарын аяқтау 42 айына межеленген, дегенмен коммуналдық сала мамандардың айтуынша алдағы жылдары да өзен бойын көркейту жалғасын таппақ. Сол кезде бұл жерге су бұрқақ орнату көзделіп отыр. Айта кетейік, аталмыш демалыс орны осыдан 30 жыл бұрын салынып, содан бері бірде бір рет жөндеу көрмеген. Все работы, которые проводятся. Жағалауды жаңғырту жұмыстары қала тұрғындары мен қонақтардың игілігі үшін жасалды. Ең бастысы жұртшылықтың бір сәт келіп серуендеп тынығып кететін саялы орнына айналдыруды көздеп отырмыз.